안녕하세요. 믹스코리앙의 굴림입니다. сәлем достар, сіздермен бірге Mix Korean. Бүгінгі біздің тақырыбымыз көпшіліктеріңіздің сұрауларыңыз бойынша корей тіліндегі септіктер туралы болмақ. Егер сіздерге корей тіліндегі сабақтар ұнайтын болса, және де сондай сабақтарды көбірек көргіңіз келсе, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ендеше кеттік. Корей тіліндегі септіктер. Жалпы қазақ тіліндегі 7 септікке мағынасы сәйкес келетін грамматикалық бірліктер корей тілінде де бар. Ең бірінші бұл бізде атау септігі. Атау септігінің ын деген формасын біз өткен сабақтарда қарастырған болатынбыз. Толықтай қарастырып, екеуінің ын және ика екеуінің айырмашылықтарын да, ұқсастықтарын да атап өткен болатынмын. Ендеше мына қалған төртеуі туралы сөз қозғап көрейік. Бірінші бұл бізде кесо. Кесо деген бұл иганың сыпайы формасы, но пиммаль. Яғни бірінші сатыда ига тұрады десек, одан бір саты жоғары тұратын бұл бізде кесо. Кесо дегенді біз сөйлесіп тұрған адамға және де өзіміз бір адамдарды айтқан кезінде құрмет білдіріп, сыпайылық танытқымыз келсе, осы кесоны қолданамыз. Мысалға, 교수님 кесо, 부모님 кесо. 교수님 дейтін бұл бізде профессор, яғни профессорды жоғары құрметте ерекше сыйластығымызды білдіргіміз келсе, осы кесоны жалғаймыз. Бұған негізі 교수님 и жалғаны те, ол жалпы формасы, ал сыпайылықты күшейту үшін кесоны жалғаймыз. 부모님 деген атана, яғни атананы да құрметте бұған сыпайылық таныту үшін кесоны жалғап тұрмыз. Мысалы, сөйлеммен қарастырып көрейік. 선생님께서 저에게 사과를 주셨습니다. 선생님이 저에게 사과를 주셨습니다. сөйлеміндегі 선생님이 сөзін 선생님께서 деп алмастырып тұр, яғни иді кесомен алмастырып тұр. Неге? Себебі ұстазға деген құрметін көрсетіп, оны сыйлап, яғни сыпайылық таныту үшін солай кесо сыпайылық формасын жалғап тұр. Екінші бұл бізде кеопсо. Кеопсо дейтін бірінші саты ига болса, екінші саты кесо болса, үшінші саты бұл бізде кеопсо. Яғни кеопсо ол кесоға қарағанда, мынаған қарағанда бір саты жоғары тұратын сыпайылық формасы. Мысалы, 폐하 кеопсо 오신다고 약속하셨습니다. 폐하 дейтін бұл бізде ұлы мәртебелі, яғни корей тарихи драмаларында көп еститін сөздердің бірі. Ұлы мәртебелім келемін деп уәде берді деген сөйлемдегі пеаға жай ғана ганы немесе кесоны жалғамай, кеопсоны жалғап тұр, яғни ол ең жоғарғы формасы. Бұл көбінесе сондай тарихи жаңағы сюжеттерде көбінесе қолданылады. Үшінші бұл бізде эсо. Эсо бұл ұйымға немесе қандай да бір орындарға қолданылатын грамматикалық бірлік. 우리 학교에서 이겼다. 학교 дейтін бұл қоғамдық бір орын, қоғамдық мекеме. Оған жай ғана ганы жалғамай, эсо жалғау арқылы оның қоғамдық орын екенін көрсетіп тұр. Және бұл сөйлем біздің мектеп жеңіске женді деген мағынаны білдіреді. Ал со дейтін бұл сан есім ретінде, яғни жинақтық сан есім ретінде көбінесе қолданылады, яғни бастауыш ретінде келеді. Мысалы, 혼자서 жалғыз өзім, 둘이서 екеуміз, 셋이서 үшеуміз. Мысалға, 혼자서 식사를 했습니다. жалғыз өзім тамақ іштім деген сөйлем шығады. Енді келесі бізде ілік септігі. Ілік септігінің білеміз, сұрақтары кімнің, ненің. Осы екеуіне де жауап беретін грамматикалық бірлік бұл ый, яғни бұл нын, нін, дың, дың, тың, тың деген жалғауларды білдіреді. Қазақ тіліне аударған кезде осы жалғауларды қолданып аударамыз. Мысалы, омони деген ана, омониye анамның, қабаң сөмкесі, сонда анамның сөмкесі, омониye қабаң. Сарае тек, Сараның кітабы, сарае тек. Енді ескеретін жағдай бұл сөздің аяғында, яғни осы грамматика ретінде келсе, онда able оқылады.
어머니의, 사라의, 저의, 나의, 너의, 우리의, 그의 деп оқылады. Енді мына есімдіктерді қарайық. Жалпы бұл септіктер тек қана зат есімге емес, есімдіктерге де жалғанатындығын ұмытпаған жөн. 저의 дейтін менің. Бұл сыпайы түрі, че дейтін қысқартылған түрі. Көбінесе осы қысқартылған түрлерін жиі қолданады. Бірақ мыналар да мүлдем қолданылмайды деп айтуға болмайды. Яғни екеуі де қолданыста бар. Бірақ мыналарды көбіне қысқартып айтқанды жақсы көреді. Нае дейтін менің. Нае мен ное ол сыпайы емес формалары. Наені не, ноені ни деп айтады. Яғни не деп те айту мүмкін, бірақ көбінесе ни де оқиды. Мысалға, ни 친구, сенің досың, ни кабаң, сенің сөмкен, сол сияқты. 우리의 дейтін біздің, кые оның солай кете береді. Мысалға, кнёе оның қызға қатысты айтылады, солай кете береді. Келесі бұл бізде барыс септігі. Барыс септігін білеміз, екі сұрағы бар, кімге, неге. Енді неге деген сұраққа жауап беретін грамматикаларды қарастырайық. Бұнда екі грамматиканы атап өте аламыз, және ро. Неге деген сұраққа жауап береді. Ға, ге, қаке, нане, ае деген жалғауларды қосып аударамыз. Мысалға, 저는 매일 학교에 갑니다. Мен күнде мектепке барамын. Бұл сөйлем дәлме-дәл сөзбе-сөз аударылып тұр. 학교에, бұндағы кені білдіреді, яғни мектепке, барыс септігі, бір бағытты білдіреді. Ал 우리는 학교로 갑니다 дегенде біз мектепке бара жатырмыз, біз мектепке барамыз, сондай мағынаны білдіреді. Бұндағы ро да бағытты білдіреді. Және неге, қайда деген сұраққа жауап береді. Енді барыс септігі кімге деген сұраққа жауап беретін грамматикаларын қарастырамыз. Бірінші бұл бізде эге, ханте. Кімге деген сұраққа жауап береді, яғни тек қана жанды зат есімдерге қолданылады. Мыналар жансызға қолданылады. Мыналар адамдарға, адамзатқа, жалпы сондайларға қолданылады. 어머니한테, анама, 대통령에게, президентке. Енді сіздер сұрақ туындау мүмкін. Эге мен хантенің не айырмашылығы бар? Неге екеу деп, Эге бұл жазбаша түрде көбірек қолданылады. Ресми стильде де жиі қолданылады. Мысалы, 사장에게, бастыққа деген сөз. Мысалға, 대통령에게, президентке, яғни ресми орта, бір лауазымды иелер. Және де жазбаша стилде, жазбаша түрде, мысалға шығарма жазған кезде эгені қолдану өте тиімдірек және солай дұрыс болып есептеледі. Ал ханте дейтін ол ауызекі тілде және жақын араласатын адамдарға жиі қолданылады. Екеуінің айырмашылығы сонда, негізгі мағыналық жағынан бірдей. ханте деп оқымаймыз, ханте деп оқып кетеміз, Мысалы, 친구한테 편지를 보냈어요. досыма хат жібердім. 친구한테 досыма, досыма хат жібердім. Келесі екінші бұл бізде ке. Алдыңғы атау септігі кезінде ке соны атап өттік, сыпайылық формасы дедік. Демек, бұндағы ке де сыпайылық формасы. Яғни, ең төменгі сатыда ханте, одан кейін эге тұрса, үшінші сатыда ке тұрады. Ке бұл кімге, яғни кімге деген сұраққа жауап береді сыпайы форма. Мысалға, 부모님께, ата-анама, 여러분께, сіздерге, 사장님께, бастыққа. сөйлем ретінде қарастырсақ, 부모님께 감사의 마음을 전하고 싶습니다. ата-анама алғысымды жеткізгім келеді. Келесі бізде табыс септігі. Табыс септігі кімді, нені деген сұраққа жауап береді, Оның корей тіліндегі баламалы грамматикасы бұл ыл-рыл. Өте жиі қолданылатын грамматикалардың бірі. Дауыстыға аяқталған сөзге рыл жалғаймыз. Мысалға, аппа, бұндағы сөз а, яғни дауыссыз дыбысқа аяқталып тұр, сондықтан рөл жалғаймыз. Ал дауыссызға аяқталған сөздерге өл жалғаймыз. Хақсаң сөзіндегі ыйың әріпі дауыссыз, сол себепті оған өл жалғанып тұр. Мысалы, 저는 매일 커피를 마십니다. Мен күнде кофені ішемін. Мен күнде кофе ішемін. 커피를. дауыстыға аяқталып тұр, сол себептен рөл. 나는 너한테 이 영화를 보여주고 싶어. Мен саған мына киноны көрсеткім келеді. киноны, 영화를. Дауыстыға аяқталып тұр, сол себептен рөл жалғадық. Енді біз жалпы
Корей тілінде сөйлем құрағанда жалпы тек Корей емес, кез келген үйреніп жүрген тілімізде сөйлем құраған кезде бірінші ойша ішімізден қазақша ойлап алып кейін соны өзге тілге аударатын әдетіміз бар, бірақ ол негізінен дұрыс емес, себебі грамматикалық жағынан қателіктер туындатуы мүмкін. Сол себептен бірнеше жағдайда жаңағы қолайсыз грамматикалық бірліктер қолданылған сөйлемдер пайда болып жатады. Енді мен ата-анама көмектескім келеді деген сөйлемді корейше қалай айтар едіңіз? Сіз ойлайтын едіңіз, ата-анама барыс септігі, демек мен оған эгені қолданамын деп ойлайсыз да, 저는 부모님에게 돕고 싶습니다 деп айтуыңыз мүмкін. Яғни дәлме-дәл келіп тұр, мен ата-анама көмектескім келеді. Бірақ бұл грамматикалық тұрғыдан қате, себебі ыл-рыл топта дейтін тіркес бар. Яғни топта сөзімен бірге ыл-рыл жүреді. Эге мүлдем келмейді. Біреуге бірдеңе істеуге көмектесу деп айтқымыз келсе, топта көмектесу сөзінің алдына ыл-рылды қолданамыз. Мысалға, 저는 부모님을 돕고 싶습니다. Міне осы дұрыс нұсқасы. Мен ата-анама көмектескім келеді деген сөйлем осылай жазылады, осылай құрастырылады. Мысалға, 집안 일을 돕다, үй шаруасына көмектесу. Осыны міндетті түрде естеріңізге сақтаңыздар. Келесі бұл бізде жаты септігі. Кімге неде деген сұрақтарға жауап беретін білесіздер. Енді неде деген сұраққа жауап беретін корей тіліндегі грамматикалық нұсқасын қарастырайық. Бұнда Бұны біз жаңа барыс септігін өткен кезде қарастырдық. Яғни нің екі мағынасы бар болып тұр. Бірінші барыс септігі ретінде, екінші бұл жаты септігі ретінде. Жаты септігі ретіндегі неде деп аударылады, жансыз заттарға қолданылады. Бір жерде бір нәрсе бар екенін сипаттау үшін, не сұрау үшін қолданылады. Мысалға, мынадай формуланы естеріңізге сақтап алыңыздар. Яғни зат есім, жер немесе орынның атауы, оған ні жалғаймыз, итта бар, опта жоқ. Яғни бір жерде бірдеңе бар немесе жоқ. Мысалға, Эрик 씨가 교실에 있습니까? Эрик сыныпта бар ма? 아니요, Эрик 씨는 교실에 없습니다. Жоқ, Эрик сыныпта жоқ деген сөйлем. Келесі, Эрик 씨는 어디에 있습니까? Эрик қайда бар деп дәлме-дәл аударамыз, бірақ біз қазақ тілінде олай айтпаймыз ғой, адам қайда бар деп. Жай ғана қайда деп аударамыз, Эрик 씨는 집에 있습니다. Эрик үйде, яғни үйде бар деп тікелей аударылады. Енді екінші жаты септігінің неде деген сұрағына жауап беретін грамматикалық нұсқасы бұл бізде эсо. Эсоның мағынасы бір жерде бір нәрсені істегендігін айтқан кезде қолданылады. Немесе бір жерде қандай да бір іс-әрекеттің орын алғандығын көрсету үшін қолданылады. Ден айырмашылығы, тек қана бір жерде бірдеңенің бар екенін көрсетеді. Яғни анау бар, менің бөлмемде мынау бар деп айту үшін қолданамыз. Ал бір жерде бір іс-әрекетті орындайтын болсаңыз, мысалға, мектепте сабақ оқимын, кітапханада кітап оқимын деп айту үшін, яғни белгілі бір жерде белгілі бір іс-әрекеттің орындалатынын көрсету үшін соны қолданамыз. Мысалға, мына формуланы тоже жаттап алыңыздар. Яғни зат есім, орынның атауы, соны жалғаймыз, және ыл-рөл, зат есімге ыл-рөлді жалғап, кейін етістік. Мысалға, 저는 도서관에서, 도서관 деген орынның атауы, соны жалғадық, 책, зат есім, ылды жалғадық, өйткені даусызға аяқталып тұр, 책을 읽습니다. Бұл бізде етістік, яғни оқимын. Мен кітапханада кітап оқимын деген сөйлем шықты. Яғни кітапхана белгілі бір орында, белгілі бір іс-әрекетті орындап отыр. Сол үшін соны қолдандық. Мұнда біз 저는 도서관에 책을 읽습니다 деп айта алмаймыз, себебі ол іс-әрекеттің орындалғандығын емес, бір жерде бір нәрсенің бар екенін көрсетеді. Енді жаты септігі кімде деген сұраққа жауап беретін грамматикалық бірліктерін қарастырайық. Эге ханте. Бұны да біз барыс септігін өткен кезде кездестірдік, Яғни эге хантенің екі мағынасы бар. Бірінші мағынасы барыс септігіндегі, екінші мағынасы эге ханте, яғни жаты септігі ретіндегі мағынасы. Мысалға, наанте тони 좀 있다. Менде кішкене ақша бар.
менде, кімде бар, менде бар. 나한테 친구가 생겼다. менде дос пайда болды. Кімде пайда болды? Менде пайда болды. Яғни жатты септігі. Келесі бізде шығыс септігі. Кімнен, неден деген, иә? Енді тек қана кімнен деген сұраққа жауап беретін грамматикалық бірліктерді қарастырайық. 한테서, 에게서 деген екі грамматиканы атап өтеміз. Бұл наннен, данден, тамтен деген жалғауларды білдіретін шығыс септігіндегі грамматика, яғни корей тіліндегі шығыс септігі. 나는 내 친구한테서 편지를 받았어. мен досымнан хат алдым. досымнан, кімнен алдым? досымнан алдым. 선생님에게서 한국말을 배워요. ұстаздан корей тілін үйренемін. кімнен үйренемін? ұстаздан үйренемін. бұл да бағана атап өткеніміздей 에게서 дейтін, яғни 에게 бұл бізде ресми стилде және жазбаша стилде қолданылса, 한테서, 한테 ол ауызша, яғни ауызекі сөйлеу тілінде қолданылады. Келесі шығыс септігі кімнен дегенді қарастырсақ, енді неден дегенді қарастырайық. Бұл эсо. Эсоны мына жақта біз жатыс септігі ретінде қарастырдық, иә? Енді екінші мағынасы ол шығыс септігі ретінде сөйлемдермен қарастырайық. 지금 학교에서 집으로 가고 있어. қазір мектептен үйге бара жатырмын. қайдан? неден? мектептен. 부산에서 서울까지 기차로 얼마나 걸려요? 부산нан сеулге дейін пойызбен қанша уақыт кетеді? 부산нан. қайдан? неден? 부산нан. яғни шығыс септігі. Сұрақтың екеуіне де жауап беретін шығыс септігі бұл 으로부터. 에게서ға қарағанда бір саты төмен және жанды жансыз зат есімдерге де қолданыла береді. Яғни адамдарға да, заттарға да, жан-жануарға да барлығына қолданылады. Дауыссызға аяқталған сөзге 으로부터ны жалғаймыз. мысалға, 대학으로부터 университеттен. дауыстыға аяқталған сөзге робутоны жалғаймыз. 학교로부터 мектептен. Міне дауыстыға аяқталып тұр, сол себептен робутоны жалғадық. Дауыссызға аяқталып тұр, сол себептен ыробутоны жалғадық. Жалпы кез келген осылай жақшаның ішінде келетін болса, дауысты мен дауыссызға байланысты екі түрлі болып жалғанады дегенді естеріңізге сақтауларыңыз қажет. Енді сөйлем бойынша 나는 내 친구로부터 편지를 받았어. мен досымнан хат алдым дегенді білдіреді. Келесі бізде көмектес септігі. Көмектес септігінің бірінші немен деген сұрағына жауап беретін грамматикаларын қарастырамыз. мен, бен, пен деген жалғаулармен аударамыз, иә? Немен деген сұраққа жауап беретін ол ыро. Бұны негізі барыс септігі ретінде атап өттік. Яғни оның тағы екінші мағынасы бар. немен дегенді білдіретін. мысалға, 매일 학교에 버스로 갑니다. күнде мектепке автобуспен барамын. немен барамын? автобуспен барамын. яғни 버스로. Бұндағы ескере кететін тағы да бір жайт, егер дауыстыға аяқталса, ронын өзі жалғанады. Ал егер дауыссызға аяқталса, ыро жалғанады. 이 케이크는 밀가루로 만들었습니까? мына тортты ұнмен жасадыңыз ба? немен жасадыңыз? ұнмен жасадыңыз ба? Мынаны есте сақтаймыз. Дауыстыға аяқталса ро, дауыссызға аяқталса ыро. Келесі көмектес септік кіммен деген сұраққа жауап беретін грамматикалық бірліктері. Бірінші бұл бізде уа, куа. Бұл көбінесе ресми стильдерде қолданылады және жазбаша стильде. Мысалға сіз корей тілінде шығарма жазсаңыз, эссе жазсаңыз, уа, куаны мыналарға қарағанда уа, куаны қолдану плюс болады деп айтуға болады. Яғни ол кішкене формальды түрде қолданылады. Уа дейтін ол дауыстыға аяқталған сөздерге жалғанады. Мысалға, омма уа. Аға аяқталып тұр, сол себептен уа. Куа дейтін ол дауыссызға аяқталған сөздерге жалғанады. Айжангуа. Мысалға, айжан дейтін айжан, иә? Ниын дейтін пачинге аяқталып тұр, сол себептен гуа жалғаймыз. сөйлеммен қарастырсақ, 저는 어제 엄마와 산책했어요. мен кеше анаммен серуендедім.
Енді келесі хагу. Бұл ауызекі тілде мына екеуінің мағыналық тұрғыдан еш айырмашылығы жоқ. Бірақ мынау ауызекі тілде мынау кішкене ресми формальды түрде. Дауыстыға да дауыссызға да аяқталған сөздерге жалғана береді, яғни талғамайды. 저는 친구하고 영화를 볼 거예요. Мен досыммен кино көрмекшімін деп аударылады. Келесі и랑. Ауызекі тілде қолданылады көбінесе, және де сыпайы емес формада да өте көп қолданылады. Дауыстыға аяқталған зат есім немесе есімдікке раң жалғаймыз. 친구랑, 친구랑, досыммен. Дауыссызға аяқталған зат есімне есімдікке 이랑ды жалғаймыз. 학생이랑, 학생이랑. 받침ге аяқталып тұр, ing дейтін сол себептен 이랑. 나는 어제 친구랑 밥 먹었어. 나는 어제 친구랑 밥 먹었어. мен кеше досыммен тамақ іштім. Мұндай грамматикаларды қалай ажыратамыз? Қайсысы дауыстыға, қайсысы дауыссызға жалғану керектігін соны атап өтсем, осындай жақшаның ішінде тұрғанымен мына толық формасы міндетті түрде дауыссыздарға аяқталғандарға жалғанады. Мысалға, ираң, ал жақшаның сыртында тұрғаны ол дауыстың өзіне жалғанады. Мынау да сол сияқты. Жақшаның сыртында ро тұр ғой, ол тек дауыстыға аяқталғандарға жалғанады, ал ро ол дауыссызға аяқталғандарға жалғанады. Енді айта кететін бір жайт, катти хамке дейтін сөздер бар. Олардың мағынасы бірге дегенді білдіреді. Мына үш грамматикамен бірге осы екі сөзді қолдануға болады. Мысалы, 친구랑 같이 산책했어요. досыммен бірге серуендедім. Жалпы енді бүгінгі сабақ бойынша қорытынды жасайтын болсақ, бір грамматика екі мағынада қолданылатын грамматикаларда кездесті. Және басынан бастап атап өтетін болсақ, атау септігіне ын, иға жатты. Олар жалпы формасы. Кесо ол спай формасы, спай форманың бірінші деңгейі, ке опсо ол спай форманың екінші деңгейі деп қарастырдық. Эсо ұйымдарға қолданылады дедік, со жинақтық сан есім ретінде қолданылады дедік. Ал ілік септігі бұл ый. Сөздің соңында келсе, де оқылады дедік. Барыс септігі ро неге деген сұраққа жауап береді дедік, яғни жансыз заттарға қолданылады. Эге, ханте, ке дейтін ол жанды, яғни адамдарға қолданылады. Эге бұл ресми, формальды түрде көбірек қолданылады дедік. Ханте ауызекі тілде көп қолданылады. Және де ке бұл бізде спайы форма дедік, яғни біреуге спайлық танытып, солай құрмет көрсеткіміз келсе, кені жалғаймыз дедік. Табыс септігі бұл бізде рөл. Жат септігі неде деген сұраққа жауап беретіндер ол және со дедік. Ол жай бір жерде бірдеңенің бар екендігін көрсету үшін, ал со бір жерде іс-әрекеттің орындалуын көрсету үшін қолданылады дедік. Эге ханте дейтін ол адамдарға қолданылады, және эге ресми түрде, ханте ауызекі тілде кімге деген сұраққа жауап береді. Шығыс септігі со неден деген сұраққа жауап беретін грамматика дедік. Кімнен дейтін ол хантесо, эгесо деп екеуін атап өттік. Бұл хантесо ауызекі тілде, эгесо ресми тілде. Ыропто ол кімнен, неден деген екі сұраққа да жауап береді. Көмектес септігі ретінде ыроны айттық, ол немен дегенді білдіреді, яғни тек қана жансыз заттармен қолданыламыз. Ал уа, гуа, ха, гу, ираң деген тек қана жанды заттармен, жат есімдермен, яғни адамдармен қолданамыз. Уа, гуа бұл кішкене ресми, формальды түрде қолданылады дедім, жазбаша стилде көп кездеседі. Ал ха, го мен ираң ауызекі тілде көп кездеседі деген болатынмын. 네, 이상으로 이 수업을 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. Корей тілінің грамматикалары бойынша сабақтарды жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. 네, 그럼 안녕히 계세요.